Саламатсызба, Габи ханым, қош келдіңіз. Бүгін сізбен сұхбаттассақ деп едік. Көрермендерге түсінікті болу үшін өзіңіз туралы қысқаша айтып кетесіз ба? Саламатсызба. Менің атым Алиева Габи. Қазақстан Шымкент қаласында туылған өскенмін. Осы Жамбыл облысының Жасөткен ауылына тұрмысқа шыққан. Менде қазір 4 бала-шағам бар. Осы ауылда біздің Жасөткенде үлкен мәдениет үйі ашылды. Осы мәдениет үйінде мен ақша қызметкер болып жүрмін, жұмыс істеп жүрмін. Яғни жұмыс орныңыз осы мәдениет үйінде, иә? Ақша қызметкер жұмысын атқарасыз. Өте тамаша, жақсы. Қанша тіл білесіз? Мен қазақ тілі білемін, орыс тілі білемін и түрік тілі білемін. Үш тілді білсе, тамаша, жақсы. Сүйікті ісіңіз қандай? Сүйіп жасайтын ісіңіз болады ғой адамның? Тігін тігемін, түрлі носки тоқимын, ас дайындауға жақсы көремін. Яғни ас дәмді ас әзірлегенді жақсы көресіз. Сонымен қатар тігін тігесіз, қолөнер шеберісіз, иә? Өте тамаша. Габи ханым, қазақтың ақын жазушыларынан кімді білесіз? Қандай кітап оқыдыңыз? Қазақтың ақын Мұқағали Мақатаев, Ыбырай Алтынсарин, Абай Құнанбаев, Тамаша. Мұхтар Әуезов, Тамаша. сосын бір кітап оқыған Ғабит Мүсіреповтың Ана туралы Әңгімелеріне. Тамаша. Рахмет. Сізден енді Габи ханым сонымен бірге қазір қазақ тілі курсына қатысып жүрсе, қазіргі таңда сабақ оқып жүрсіз қазақ тілі курсында. Енді өзіңіздің бір қазақ тілін оқыту орталығына деген бір тілегіңіз, ұсынысыңыз бар ма? Бар. Қазақ тілі оқыту орталығына алғысым шексіз. Қазақ тіліне сабағына қатысқалы бері қазақ тілінде жақсы қарым-қатынас жасаймын. Адамдармен жақсы қарым-қатынас жасайсыз, одан басқа? Одан басқа мен қазақтың салт-дәстүрін үйреніп, сабақ барысында түрлі тақырыптарды өтіп жатырмыз, иә? Сол салт-дәстүр деп қалдыңыз, салт-дәстүрлерін үйрендім деп жатырсыз. Қандай қазақтың салт-дәстүрлерін білесіз? бесік салу білемін. Тамаша, иә? Бесікке салу, одан басқа? Қыз ұзату, тұсау, одан басқа? Беташа, тамаша. Тамаша, өзіңіз ауылда қатыстыңыз ба? Тұсаукесерге, беташаға көріп жүрсе, қалай өтеді? Жақсы, өте тамаша. Габи ханым, бүгінгі сұхбатыңызға рахмет. Келгеніңізге алғысым шексіз, қатысқаныңызға. Сау болыңыз, жақсы.